Армысыздар, HitTV арнасында өмірдің айшықты тұстарын талдайтын хедлайнер бағдарламасы. Алдарыңызда мен, Анар Батырхан, дәл қазір көретіндеріңіз. Әскери қызметкерлер жүгіріп 300 мың теңге жинады. Тоқпен жүретін қазақстандық көліктің құны қанша? Бастау синема шарасы қорытындыланды. Әлемнің 23 елінен келген 59 киноның арасынан қазылар алқасы ең үздігін таңдап қомақты жүлдесін табыстады. Фестивальде ең үздік актерлардың есімі атаусыз қалмады. Әрі қарай әріптесім толықтырсын. Тіс қаққан киногерлер мен осы салаға енді қадам басқан дарындылар бұл күнді ұзақ күтті. Бірнеше минуттан кейін 5 күнге созылған Бастау кинофестивалінде үздіктердің есімдері аталмақ. Жауапты сәт алдында аздап толқыған жас режиссерлер қазылар алқасы әділ шешім шығарса екен деп тілескен. Үш күн ішінде 59 туындыны көріп сараладық. Ұсынылған туындылардың кейбірі мені таң қалдырғанын жасырмаймын. Осы фестиваль аясында халықаралық жас режиссерлермен етене араласып тәжірибе алмастық. 5-ші мәрте өткізіліп отырған Бастау фестиваліне 23 ел қатысты. Барлығы 59 туынды сарапқа салынған. Олардың арасынан үздіктерін анықтау халықаралық қазылар алқасына біраз қиындық туғызыпты. Алған әсерім барлық туындыда бірдей болмады. Себебі сәтті шыққан шығармалар және тек оқу мен үйренуге негізделіп түсірілген картиналарында куәгері болдым. Басты мәселе тек ресейлік емес, әсіресе қазақстандық кинорежиссерлер үшін сценарлық мәтінді дұрыс жазбау. Жас сценаристерге тек сәттілік тілеймін. Алтын туындыларды өмірге әкелуді жоспарлайтын режиссерлерге айтар ақылым: өздерің ғана сценарий жазбай, өзге талантты жандардың мәтінімен жұмыс жасағандарыңыз абзал. Сөз арасында белгілі ресейлік танымал сценарист Виктор Мырза қазақстандық әріптестерін сын сөз арқылы жігерін қайрат. Фильм «Наше время» присуждается картине «Физрук. Золотая река». Режиссер Амандер. Фестиваль қорытындысы бойынша ең үздік фильм атауы «Айырғалпақты» ағайындыға бұйырды. Гран-при иегері атанған қырғыз режиссері еңбегінің еш кетпегеніне мәз. Қуанбай қайтсын, жас киногердің бұл халықаралық деңгейдегі тұңғыш жеңісі. Бұл тарихи деректі жанрға негізделген фильм. Аса қатты сценарийлік мәтінді де қажет етпейді. Ал түсірілу уақытына бір ай кетті. Бірақ техникалық өңдеу жұмыстары ұзаққа созылды. Ал туындының желісіне келсек, дене шынықтыру пәні мұғалімінің қарапайым өмірі бейнеленеді. Негізі гран-при аламын деп ойламаған болатынмын. Ал үздік ер адам рөлін Супермен фильмінің басты актері Әділ Молдабековке, үздік әйел рөлі израильдық Жанна Разға бұйырған. Ал Маржан Жанбекова мен Лейла Тогаз есімді арулар 1 миллион теңге көлеміндегі грантты жеңіп алды. Нужны в первую очередь. Мондай фестивальдер жас режиссерлер үшін мейлінше жиі ұйымдастырылу қажет. Себебі олар тек туындыны түсіріп қана қоймай, өзгелердің шығармаларын салыстырмалы түрде қарап, шыңдалады, әрі тәжірибе жинайды. Ұйымдастырушылар неге екені белгісіз, кернейлетіп, сырнайлатып басталған кешті ескі фильмнің көрсетілімімен аяқтады. Айдана Құрманғали, Тимур Нұғманов, хедлайнер. Башқұрт елі алашұлы тобына сұрау салды. Осы күндері өнерлі жігіттер бұл елге баруға буынып түйініп дайын отыр. Алайда қорықпаңыз, серлер башқұрт елі уақытша сапар шегіп қазақтың төл өнерін насихаттамақ ниетте. Қазақтың рух пен жігерге толы әніне башқұрт жұрты бас иді. Бұл тұста алашұлы этнотобының сіңірген еңбегі ұшаң теңіз. Ұмыт бола бастаған терме мен жырға жан бітірген серілердің қарымына түркі тілдес ағайын жоғары бағасын берсе керек. Бізді Қазақстанның атынан өздері шақыртып отыр, себебі біздің бірнеше бейнебаяндар солардың музыкалық арналарында көрсетіледі екен. Сол үшін бізге өздері хабарласып, өздері ұсыныс тастап, өздері ұсыныс жасап, арнайы шақырту жіберді. Біз құба-құп қабыл алып, дайындық жасап, міне аттанайын деп отырған жайымыз бар. Алға қойған талаптарына жетпей қоймайтын қайсар жігіттер бұған дейін талай елді тамсандырғандарын айтып мақтанып алды. Ресейде болдық, Үндістанда концертімізді бердік, Түркияда концертімізді бердік, енді мынау Башқұртстан елі болайын деп тұр кезектегі. Ал Башқұрт еліне серілер еріккеннен бара жатқан жоқ. Онда алашұлы түркі тілдес елдер арасында өтіп жатқан этнофестивальде ел намысын қорғамақ. Әзірге қандай ән айтатындары құпия. Жанды дауыста өтетін байқауы арнайы ән жаздырып, жаңа киім үлгілерін тіктірген. Айнұр Тұрысбек ханым, сол кісінің ұжымы бізге жақсы бір киімдерін ұсынып отыр. Башқұртстанда өтетін этножобада оза шапқандарға орын берілмейді екен.
Шараның мақсаты әр елдің дәстүрлі әндерін дәріптеу. Жерде фестиваль, жерде орын, бірінші, екінші орын деген жоқ. Десе де жігіттердің бойында қорқыныш, қобалжу бар. Оған басты себеп? Біз ол жерде қалай өнер көрсетеміз, олар Қазақстан сондай екен деп біледі. Біз қалай ән айтамыз, олар Қазақстан музыкасы сондай деп таниды. Ол өте үлкен жауапкершілік. Құрылғандарына 5 жыл болса да талай белестерді бағындырған топ елдің сенімін ақтаймыз деген ниетпен Башқұртстанға аттанды. Қазіргі таңда сол елдегі жаңалықтарын әлеуметтік желі арқылы халықпен бөлісуде. Қазақстандық әскерилер қайырымдылық жасады. Демалыс күндері Астанадағы Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің әскери қызметшілері қайырымдылық марафонын өткізді. Алғаш рет ұйымдастырылған шараға елордалықтар да қолдау білдірген. Бұл жастардың, болашақтардың біздің бабаларымызға өзінің қайырымды сүйген, өзінің балаларға бас иген аруақты қолдасы деген ниетті. Айта кетейік, әскери әулет байқауы шеңберін өткен қайырымдылық жүгіруіне Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің, Ақмола гарнизонының әскери қызметшілері, олардың отбасы мүшелері, сондай-ақ қоғам қайраткерлері, эстрада әртістері барлығы 700-ден аса адам қатысқан. Марафон тек Астанада ғана емес, бір мезетте Ақтөбе, Орал және Алматыда ұйымдастырылды. Ал қайырымдылық шарадан түскен 300 мың теңге мейірім қорына аударылған. Бастамашы топ игі істі дәстүрге айналдыруды көздеп отыр. Қытай, АҚШ елдерін тамсандырған қазақстандық электромобиль. Тоқтан қуат алатын көліктің құны қанша? Құрастыруға қанша уақыт кетті? Бұл сұрақтардың жауабын әріптесім біліп қайтқан еді. Тамыз айынан бастап жаһанға жар салып келе жатқан электромобиль көлігі автокөрмеде халыққа ұсынылды. Елімізде алғаш құрастырылған автоның ерекшелігі тоқ арқылы қуаттандырылады. Экомашинаны құрастыру үшін өнертапқыштар 3 жыл еңбек еткен. Мы начали собирать машину в 2013 году. Машинаны 2013 жылы бастадық. Заттарды жинап, қалай болады деп ақылдасып, 2014 жыл толығымен құрастыруға кетті. 2015 жылы қалған жұмыстарды аяқтадық. Спорттық үлгідегі көлік ақ түске боялып, шағын етіп жинақталған. Шетелдіктердің қызығушылығын тудырған дүниеге Қытай ақ шелдері сұраныш жасаған. Қазіргі таңда көлікке жаңа конструкциялар енгізіп жатыр. Машина іске қосылды, жүріп тұр. Конструкциясымен жұмыс жасап жатырмыз. Спорткардың әзірге құны анықталмаған, бірақ жобамен 80 мың доллар болуы мүмкін. Алдағы уақытта тоқпен жүретін темір тұлпардың жүздеген данасын жасап шығару жоспарға енгізілген. Нигара Мақсатқызы, Тимур Бошаев, Хедлайн жаңалықтары. Лондонның орталығындағы фотостудияның бірінде селфиден әлемдегі алғашқы чемпионат өтті. Селфиге түсуді ұнататындар дүрдеген ерін, айна, керемет киім, жұлдыз және акулаға жем сияқты әртүрлі категориядағы жарыстарға қатысты. Финалға 30 адам шыққан, чемпионаттың жүлделік қоры 1000 евроны құрайды, сондай-ақ жеңімпазға алтын монопод сыйға тартылыпты. Кэти Грант чемпионат жеңімпазы болып танылды. Ол өзінің Instagram парақшасына қара ала суреттерін жариялаған еді. Әзірге осы. Өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасам, амандықпен жүздесейік.